Семей Курчатов және облыстың 8 ауданының тұрғындары өрттен зардап шеккендерге киім-кешекпен азық-түлік жеткізіп жатыр. Қазір осы өңірдегі тілшіміз Талшын Шәкіртхан телефон арқылы байланысқа шықты. Талшын, соңғы ақпаратпен бөліссеңіз. Армангүл, өрттен зардап шеккен тұрғындарға халық қол ұшын созып жатыр. Мәселен, Бесқарағай ауданындағы 20-дан астам ауыл, оның ішінде жеке адамдар мен кәсіпкерлер бар, 10 тонна жүктелген көлік тастандырған. Ал семейде бірнеше көмек көрсету орындары ашылды. Ассамблея жастары өңірлік қоғамдық ұйым өкілдерімен еріктілер бірлесіп өрт сөндіріп жатқан қызметкерлерге ең қажет деген заттарды жинауда. Адамдар азық-түлік, макарон өнімдері, он май сондай-ақ гигиеналық заттар, сабын, майлықтарға дейін әкеп тапсырып жатыр. Ал өңірдің белсенді жастарынан құралған еріктілер тобы гуманитарлық көмек көрсету үшін арнайы шот ашып қаражат жинауда. Қаржы баспанасыз қалғандар мен өрт ошағында жұмыс істеп жатқан қызметкерлердің қажетіне жұмсалады. Армангүл, сөз өзіңізде. Рахмет, Талшын.